Видео басталмай тұр, достар, сіздерге Аза Геймер дейтін каналды ұсынамын, достар. Бұл каналда, яғни, кез келген ақша табу жолын үйретеді. Ең оңай ақша табатын сайт, бір күнде 50 рубль. Бұл бір күнде 50 рубль, яғни Қазақстан теңгемен бойынша 300 теңге деген сөз, достар. Подписаться деген басайық, достар. Мына подписаться деген тұрсыздар ғой, осыны подписаться фук етіп басасыздар, вы подписаны болады. Колокольчикті все қойдырасыздар, болды, достар, сіз жазылдыңыз, достар. Канал осы Аза Геймер деген каналына жазылайық, достар. Неше түрлі қызық канал ғой бұл деген, неше түрлі ақша табатын сайттар немесе ойындарға обзор жасайды бұл бала. Мына күшті канал ғой, достар, жазылсаңыздар, өкінбейсіз, отвечаю. Міне, мынау соңғы видеосында таргетолог мамандығын оқытамын өте арзан бағада, яғни бағасы 2000 теңге дейді. Кіріп көрейік. Мамандығын меңгеріп шыққан. Міне, достар, лайктарыңызды басып, бәрі бар каналына келдім деп описание, ойбай, комментарий жазып кетіңіздер, достар. Осы База Геймер деген каналдың описание қалдырып кетемін, достар. Одан тіркеліп, лайк басып, колокольчикті все қойдырып, жазылып кетесіздер ғой, достар, иә, достар, иә. Ал көп сөйлемей, ендеше видеоға кеттік. Барлықтарыңызға сәлем, достар. Бүгін біз, яғни, айналаңыздағы, яғни көшедегі адамдардың телеграмны қалай табу керектігін айтамын. Ендеше сіз телеграмға кіресіз, телеграмнан үш точканы көріп тұрсыздар, осыны басасыздар. Сосын люди в рядом, люди рядом деген басасыздар. Кешіріп қойыңыз, енді қате қате айтып жатсам. Люди рядом деген басасыздар, включить деген басасыздар. Аха, сосын мына локация деп тұрады ғой, локацияны басасыздар. Сосын мына жерде басасыздар. Мына показывайте мне здесь. Міне, айналадағы адамдар шықты, міне, достар. Яғни көшедегі адамдар шықты, яғни сіздің көршілеріңіз немесе олар телеграм ашса, өзінің ғана көре аласыз. Яғни олар телеграм ашпаса, мысалы, көре алмайсыз. Сізде мына үш точка басқанда мына люди рядом шықпаса, достар, Play Marketке кіріп, телеграмды обновить етесіздер, сол кезде шығады. Мен өтірік айтып тұрған жоқпын, достар. Видео ұнаса, лайк басыңыздар, тезірек мені 1000 подписчик апарып тастаңыздар, достар. Айтпақшы, мен инстаграмға тіркеліп кетіңіздер, достар, мен инстаграмға жазылып кетіңіздер, мен қызықты видеолар шығарамын, достар. Яғни менде қазір 67 подписчик инстаграмда. Тезірек мені подписчикте жазылып, осы инстаграмға жазылыңыздар, достар. 300-400 подписчик апарып тастаңыздар, достар, осы инстаграмда жазылып, окей, достар, иә. Ал ендеше сау болыңыздар, достар.